Сәлем достар, сіздермен бірге мен Айтитока достар, бұл бізде новый видео, яғни мен бүгін сіздермен өзімнің үйіме рум-тур істейтін боламын. Және достар, уже наконец-то бізде каникул басталды. Және достар, өтініш 1000 подписчикке өте аз қалды, тезде жеткізіп тастайықшы. Және мен достар 1000 подписчикке достар, короче, менде осы подписчиктердің арасынан 94% адамдар мені тіркелмей көреді. Қалай достар, қалай тіркелмей көресіздер? Өтініш қазір тіркеліп кетіңіздерші. Енді тіркелмей көрсе енді қалай болады? Мен мысалы бір рет көрсем, вот тіркеліп көремін. Пожалуйста, мені де солай тіркеліп, бірақ көріп жүріңіздерші, или тіркелмесеңіздер көрмей қойыңыздар десек енді. Бұл үйіме рум-тур болады. Сіздерге осы видеоны ұнайды деп ойлаймын. Менің еңбегімді бағалап, лайк басып, арнама тіркеліп, колокольчик басып кетіңіздер. Ендеше біз сериалымызды созбай бастаймыз. Кеттік. Ой, серия деп болмайды достар, видео. То есть рум-тур. Ал достар, енді бұл бізді просто алла, бұл жақта көрсететін ешқандай қызық жоқ. Енді есікпен бірінші кірейік. Бірінші бізде осындай бөлме, бұл бөлме типа бізде прихожка сияқты ғой. Бұл бөлмеге де жатпайтын сияқты, мне кажется. Мына жақта бізде осындай какой-то милый осы, маған бұл қатты ұнайды. Және бұның ішінде коробка бар, ал коробканың ішінде ештеңе жоқ. Короче, бұны мен просто қойып қойғам, не қоятынымды білмедім. Және достар, мен бұл үйді өте ұзақ жасадым. Және бұл менің сумкам, просто тұра берсін. Және гүл, қараңыздар. Мен уже гүлдерді қатты жақсы көремін вообще-то. Менің плакатым типа Айтитока деген. Мен енді бірақ та қараңыздар, кішкене К енді бізде кішкене кішкентай болып қалды жіңішке. Ну, пофиг. Потом осындай ұзын әдемі светильник. Және чемоданым, бір жерге баратын болсам, осындай чемоданды алып кетемін, салып. Әрине ішінде ештеңе жоқ. Және бұл менің ең сүйікті гүлім. Ендеше енді басқа бөлмеге барайық. Ал бұл жақта менің сүйікті ванна. Бұл жақта мен жуынамын. Душ бізде. Не істеп. Және бұл менің шкафым, барлық заттар, духи, шампунь, барлығы маска, сондай тұра береді, және туалет, и жуынамын мен, айна, и осындай орамал. Келесі мен ең сүйікті бөлмем бұл гостиный и кухня. Екеуі бірге қосылған. Маған сонда қосылғандары ұнайды. Осындай коврик, бұл коврик маған өте қатты ұнайды. Және осындай диван, бұл өте күшті диван, ондай күшті, особенно мына жастықтары күшті. И телевизор. Телевизордан мен күшті кино көремін. Вот такой осындай давайте эстетика қояйық. Гүл, бұл гүлде маған қатты ұнайды. Қараңыздар қандай әдемі көк десек. Және осындай шторлар, потому что негізі білсеңіздер, бұл үйдің артында осындай, мынаның артында бізде күтті қараңыздар. Балкон бар, но бұл маған жоқ. Сол үшін мен істеп шторлармен жауып қойдым. Сол, тұра берсін енді. Және холодильник, яғни кухняға өттік енді. Кухня, бұл жақта мен тамақ жасаймын, любой нәрселерді істеймін, короче. Және достар, мен бұл үйді ешкімнен ұрлаған жоқпын. Холодильникте менің тамақтарым, кәдімгі өзіме жетеді өзім тамақтарым. Және кәдімгі толған холодильник. Және осындай стол, типа мен ошақта жасаймын, білмеймін. Бұл өте ыңғайлы, осылай ұнады маған. Осындай духовка. Бұның ішіне мен тамақтар жылытамын, слеп. Және осындай лайфхак, қараңыздар, осындай кетчуп пен майонез болады ғой, соны алып тастап, осындай салып қойсаңыздар күшті. Не осылай қойып қойдым. Бірақ өкінішке орай тумбочкаларда ештеңе жоқ. Және мынандай плитка, бұл мен тамақ пісіремін. Енді столдың үстінде плитка жоқ енді. Сосын осындай полка. Ол жақта мен заттарым тұр. Міне осындай. Бұл осы маған өте қатты ұнады. Бұл прям эстетика ғой, күшті.
және менің ең сүйікті кружкам осындай гүлдермен. Және қазан, сковородка, потом осындай тарелкалар и осындай екінші кружкам. Бұл да маған ұнайды, бірақ бағанағы қаттырақ ұнайды. Және осындай коврик, мне осындай эстетика тоже была маған қатты ұнайды. Және стол ары қарай мына жақта менің телефоным тұр. Және осындай менің ең сүйікті гүлдерім. Мен гүлді қатты жақсы көремін, если что, кім білмейді, бұрыннан бері мені көретіндер біледі. Мына осындай орындық и осы стол. Енді достар, келесі бөлмеге. Және достар, енді бұл менің бөлмем. Менің бөлмем өзіме қатты ұнайды әрине. Және мен именно өзімнің бөлмемді 1000 сағат жасадым. Мен үйде примерно 1 сағаттай жасадым. Так, міне. Және бұл менің шкафым, осындай киімдерім, осындай киімдер менде өте көп. Пижама бар, осындай киім. Қойта киім. Және осындай киім, бұл менің сүйікті киімім. Және осындай көйлек бар. Еще мынау ұнайды ма? Біреулерге ұнамауы мүмкін, бірақ маған өзіме қатты ұнайды. Және мен қазіргі үстіме киіп тұрған киім де ол маған өте қатты ұнайды. Және астындағы бұл менің осының, короче, екеуі двойка. Вот, әдемі жарасады. Так, қояйық. Және осындай тумбочка, ештеңе жоқ әрине ішінде. Және бағана айтқандай тоже осындай картина қойғаным. Және мен төсегім, бұл төсекте мен ұйықтаймын. Және мынау менің тоже любимый, мен басқа заттарды мен вот американский новый школдан алдым көбінесе. Вот осы подушканы мен сол жақтан алдым тоже. Және осындай лапка, не дат, күшті қойып, достар, бұл лапка мен осындай әдемі сары, бұл маған өте қатты ұнап қалды. Қазір тренд болып жатқан лапкалар типа деп, менде де лапка болсын деп енді қойғаным. Енді осыны тағы менің ең сүйікті гүлім тоже, мен гүлдерді қатты жақсы көремін. И және осындай свет, және қараңыздар, бұл қазір көрсетейін. Осы терезе өте әдемі. Так, достар, қазір бірден өзгерте салайын. Достар, өзгерткенім осы, қараңыздар, шторлармен естіп, осылай істеп қойдым. Давайте ашып қояқ, әдемі көрінеді. Давай. Енді басқа бөлме, келесі бөлме, достар. Өте стер мүлдем күтпеген, өте күшті. Только туберлерге өте ыңғайлы бөлме. Жүріңіздер, крик. Не, достар, қараңыздар, бұл менің яғни рабочий комната. Так, қараңыздар, бұл жақта мен сабақ оқимын, только бока түсірім, видео монтаждаймын, құры отырам, либо сөйтіп. Давайте бірінші мына жердегі ковриктан бастайық. Бұл өте сүйкімді милашка такой коврик, короче. Және бұл столым менің, который сабақ жасайтын, және только бока түсірем, мысалы отырап. Немесе мына жаққа отырып только бока түсірем. Так, бұл бізде ноутбук. Ноутбукта мен или сериалдар көрем, или онлайн сабақтарды солай көрем. Короче, осындай менде өте көп ручка, карандаш, сондайлар. Әрине мен пенал жоқ деп ойламаңыздар, пеналым бар, но просто мен білем осы жақтан алып отырған өте ыңғайлы. Және астында бұл менде планшетім, яғни типа мен шын өмірде негіз только бока телефоннан түсіремін ғой, бірақ та мен типа только бокада осындай планшетпен түсіремін. Потом осындай менің кітаптарым, кәдімгі сабаққа апаратын. Және осындай тумбочка, бұл жақта да қызықтар онша көп емес деп ойлаймын. Бірақ осындай менде өте сүйкімді, күшті блокноттарым бар. Осындай блокнот. Қайдан алды деп ойлайсыздар, мен бұларды сол школдан алдым, американский. Және бұл өте күшті, қараңыздар, бұл өте күшті, гүлдермен әдемі, ең сүйікті блокноттым осы. Және осындай и осындай фиолетовый блокноттар бар. Туй. Не осылай. Және мына жақта бізде міне осындай пенал. Не бар, пенал, бірақ пеналыма симайды шығар енді барлығы.
Және кішкентай кезінде салған суреттерім бұлар әлі күнге дейін сақталған. Мен кішкентай кезінде сурет салғанды қатты жақсы көргенмін. Қазір онша сурет салып жүрген жоқпын негізі. Және осындай тоже какой-то карандаштар болды. Және соңғысында ештеңе жоқ. Және қараңыздар, бұл осындай шторлар, және осындай свет, бұл свет маған қатты ұнайды. Бұл шторлармен қараңыздар, мен негізі штор қояйын деген жоқпын, мен просто андай осылай тұрғанда да әдемі, но мен онша қатты ұнамады да, осылай прозрачный кішкене нелерді қойдым. Содан кейін әдемі болды, маған қатты ұнады. Вид та өте күшті болып тұр. Қараңыздар, бүгін өте күшті күн. Және осындай менің ең сүйікті диваным. Бұл мен кішкентай кезімнен бастап ойнаймын тока-боканы. Вот осы кезде сол кезде бастап маған осы диван қатты ұнайды. Бұл өте күшті. Шын өмірде де осындай болғанын қалаймын. Осында отырып, бүйтіп планшетіммен тока-бока түсіріп отырамын сіздерге без проблема. Все, достар, осымен менің осылай бітті рум-турым. Сіздерге ұнады деген ойдамын. Аса білесіздер не секрет екенін тіркеліңіздерші, өтініш. Жарайды, лайк баспасаңыздар, баспаға қойыңыздар, тек тіркеле салыңыздаршы, өтініш. 10 мыңға жетейікші, достар. Өтініш, достар, мыңға жетейікші, өтініш. Енді мені көп адам тіркелмей көреді негізі. Солардың бәрі тіркеле салса тезірек 1000 емес, даже 3000-дан асып кететін еді ғой, достар. Пожалуйста, тіркеліп кетіңіздерші. Ендеше осы видео ұнады деп ойлаймын. Сау болыңыздар. 1000-ға жеткізуді ұмытпаңыздар, тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.